Son жылдары елімізде тұрмыстық заң бұзушылық мәселесі өзекті. Тұрмысын бұл көбінесе әйел адамдар зардап шегеді. Ал құқық қорғау органы қызметкерлері карантин кезінде зомбылықтың алдын алу және түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қоғамда тұрмыстық зорлық-зомбылықтың түрлері көп. Мәселен, зорлық-зомбылыққа ең көп ұшырайтын адамдар сол құқық бұзушының ең жақыны немесе бірге тұратын отбасы мүшелері. Мұндай жағдайды көрген адам психикалық, моральдық зардаптан бөлек қорғансыздық күйде болып тығырыққа тіреледі. Они могут совершить следующее действие: прийти к вам в магазин и уведомить вас. Вы как гражданин Республики Казахстан, я думаю, вы обязаны сообщить это на пульт 102 или по контактам, по моим имеющимся контактам. Это для вас памятка. Бүгінгі таңда облыста тұрмыстық зорлық-зомбылықтың 4 оқиғасы тіркелген. Тәртіп сақшылары тығырыққа тірелген жандар үшін жаңа механизм ойлап тапқан. Зорлық-зомбылық көрген азаматшалар дер кезінде мүмкіншілігі болмаған жағдайда полиция орнына хабарласуға, әкімшілік аумақтардағы дәріханалар мен дүкендерге ішкі істер министрлігімен дайындалған жаңағы жадынамалар берілген. Осы жадынамалардың негізінде, если тұрмыстық мүмкіншілігі азаматтардың мүмкіншілігі болмаған жағдайда сол жадынама арқылы дүкен иелері немесе дәріхана иелері полиция органдарына осындай азаматшаның тұрмыстық қарым-қатынаста қорлық көріп жатқаны, зорлық көріп жатқаны туралы дер кезінде жеткізу туралы барлық сауда орындары мен аптекаларға түсіндірілген. Сонымен зорлық-зомбылыққа ұшыраған адамның физикалық және психологиялық денсаулығына айтарлықтай зиян тигізері анық. Ал зомбылықтың алдын алуға бағытталған түрлі іс-шаралар қарқынды жүргізіліп келеді. Келбет Шәмші, Бахтияр Рзаев, Жамбыл Ньюс.